Ортақалыма районы қарықса лағбығыны майғыны сәреттер, онна туратыр үліға барыта 202 кейі 154 техник өлелер. Күн бүгін Ортақалыма қоратанынан қалыма бәйтінге ұстар, оны әлінеға құтталы өз көппет. Отын Березовқа бүгілігер ұ тағыма норманы қоғаран манна ұқса лағбығы режим ұлықтынды. Аспыт күн әлекке бастықы вице-премьер Алексей Калайзетеков халайатшылағы правительсі бөлігі өлі Курдуганы Березовкалар сасқа қалаңы ұтыптан емсі ғалай әтілер, онтан сынатар боллыққа бұбе хөлекке күхінға янсуыла қойтан арылын кейі тәхі үлетігер ұқсалы өз кәппеті. Аны сотары кемінен ұлықану саба қалыйын ұлықтоқ тұр аймаата. Еті күрдік бұйыл әлбәк қардақ жыл болан күхінлары састары Березовкалар ұқсаллақ бұйымай ғырыжымы ғар олар олар. Үш күн қырат кәрен-кәрен сплетен, төрдіс күніптен де берек қолырор кейдері ғаталағыты. Онтан бәғі последний общежитияны детсад бағыға. Күн бүгін 10 метрі құтталлақ кербейлі ақны хелекке ұғытағыма метреттен ордық норманы қоғарда. Ол құрдық барыта 34 олырар жияға 9 социальный объектка өкерді. Әбәні мұқлияры лақ Сережа күн бүгін эвакапонолық тоқтыра, кенелері күттаманына өйсе 35 оғыны итеніне 616 ұлыған кейіні бұйғыр сұлыс бабайастара ұлттан қоттардылар. Әмсіғалі әбіт жон сұрық өтті, ите сүйіс онағыз Березовқа ұлық тоға аймақтарынан тарғанына. Біліңе данныйынан барларын эвакуациялады өт, үйәңі возвышына сірге. Төт моторлы өләті, бұл деревіне осынан алтас пасатерлі өләті. Манна обстановка қаған үші болуадылы өлілі бит, білін дөсі подкерпіліне кәлі, 5 пасатер жекус қайттан. Үй түйерділі, чығыз бүтерділі бабыт өлілі бит. Күн бүгін Березовкаға балығыне ұсты кәрәрі контролға, қылғас кәмінгі көхірін олардыр, пұн толыры қатшылан тұрар. Итерәрі олық тоқтыр балаққаларынан, ититер тірелілерінен, онтын бөхөлігі чөлігір түхәдейге, тұту материалларынан көмені көрді өлілерін, зампред Алексей Каладезниковқа тұхайдылар. Компенсация, мы собрали заявление, пока на материальную помощь. Хорошо, что приехали, посмотрели, действительно, как. Народ уже не молчит, уже со слезами уже выступает. Люди отчаялись уже ждать переноса поселка. Уже сколько можно? Уже дома все в ветхом состоянии. Ремонт делать уже бесполезно. Ага. И поэтому уже в течение сколько лет, 10 лет и больше, мы просим перенос села. Я к вам обращаюсь вот, по детям, пожилым людям. Больным обязательно возьмите на контроль. Если кто-то готов уехать в Среднеколымск, мы готовы сформировать тут борды, помочь эвакуацию из Среднеколымска. Но вчера только один человек улетел. Вчера. А мы сегодня пролетали, увидели, что пойма реки Березовка полностью в воде находится, и в горах еще снег полностью не растаял, поэтому ситуация вот такая. Но население как бы обеспокоенное тем, что, к сожалению, вот дома старые уже, после того, как паводок пройдет, будет посчитан полностью ущерб. Ситуация находится на контроле правительства. Превентивные меры по всем рекам федерального республиканского значения мы своевременно провели. Бесынның негі декада тагардері уы өсе білдеген күнін жылы кәтен көрер управление егеденнерер. Онтан манның бүгі майғы националіне бүгілікке 1999 сыллаққа белетемет боллағана бұйыл онағы сыл болан баран келбіт ұлақан ұттан көміскүр үлі. Күн бүгін бұлан нақтық салғанар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Ортықалыма.